Сендер жігіттер. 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 Елім 23-ші. Сендер айтам. Жоқ, аға, мен тоқтата алмайсыздар. Бейбіт, заңсыз. Заңсыз ба не мынау? Заңсыз әрекеттер. Я! Бейбіт жиналыстар туралы заңның 10-ші баптарына сәйкес. Заңды ма? Конкрет заңды ма? Заңсыз деп шешсе алмай тұрған. 6 метр заңды ма? Олар ол бәрі қазір тергеу әрекеттер. Түсіндіріп жатыр ғой сізге. Бітті ғой, аға. Нәрсе туды, қармақты қырып қойған, боқтың арасында туды. Туды, ойлаңызшы аға, туды. Мемлекет органдары сенсеңіз уақыт беріңдер. Ол жаң. Жоқ жатыр ғой аға. Бір күнде жабылмайтын зат қой, бір күнде. Ана неге жауап тастады ананы, айтыңызшы. Нені жауап тастады? Боқты ғой, тізесі. Қараңызшы, мұнарада. Эколог қайда, эколог? Келіңіз. Тыңдайсыз, қара. Мен айтайыншы, сосын айтсын. Тыңдаңыздар. Мынадай істеп жатыр. Біз мынадай телефонмен барып снимать ететін болсаңдар деп мында іштегі жүрген, мында жаны ашып жүрген адамдарды келесіде сендерді қамаймыз деп мына жақта алдыда бәрімізді бір бірімізбен қырылдырды да мынадай істеп жатыр тірлік. Ана қара, көрдіңіз ғой, жауып жатыр бәрін. Ананың үстіне апарады да ертең егіс та бірдемесен жегеді де болмайды мынадай дейді. Естідік. Енді тыңда. Былай дауыстарыңызды департамент экология басшысы. Баке, баке, тұра тұрсайшы. Департамент экологияның басшысы қазір ол жою мына отходтардың қалдықтарын жою тәртібін түсіндіреді сіздерге. Біздер мына тексергеннен кейін жаңағы жерге траншеяны қам қаз көмген отходтардың бәрін шығарып оны бәріміз білеміз. Шығарып, айтайын мен, шығарып ТБ-ны ана полигонға тапсырып мынаны утилизациялау үшін соған біз нұсқама бердік. Осыны істеңдер деп бірінші апрельге дейін. Енді олар жаңағыдай істеп жатқан заңсыз, талапқа сай жаңағы жерді қазып алу керек, бәрін алып сосын шығарып тапсыратын жерін тапсырып сосын барып көміп үстіне шөп егіп сөйтіп барып істеу керек. Тек қана шығарған қалдықтарды шығарғаннан кейін. Шығарғаннан кейін бар. Соны істеу керек. Оған да баға бермейді. Бос шыққан жоқ қой әлі қалдықтары. Енді аға, жақсы бәріңіз айттыңыз ғой, енді олар заңсыз қимылдап жатыр ғой. Жақсы, енді бірақ мынаған бір айтыңызшы, шығарды ғой алдында, қанша тонна шығарды, соны қайда жібердіңіздер? Ана көрдіңіз ғой, лабораториясын көрдіңіз ғой, жанбайды. 4 қапшық салып бір суткіде жаға алмады. 4 қапшықты ол 50 келіден сонда әрі кеткенде бір 100-200 келіні бір суткіде жаға алмады. Енді сіздер ана жерде 200 тоннаға жақын шығарылды ғой. 189. Ема? Енді соны қайда жібердіңіздер? Ал айтыңызшы. Оны жіберген міне ветеринария служба бар, олар контроль жасады басынан аяғына дейін. Оны қайда кеткен сол службалар айтады. Енді неге айтпайды солар? Енді ветеринар қайда жіберді оны? Енді қараңыз, жаңа біз нұсқаған ғой. Қай жақта? Вот айтсын, тыңдашы. Кешегі тексеріс кезінде анықталған 189 тонна болды. Соның 68 тоннасы кешегі ана өзенге кетіп шығатамай кетті. Бұған жоқ тамақтарды ешкім қарады. Дауысын шығарып айтылған. Дауыс шықпайды, дауыс шықпайды. 36 тоннасы инсекторлар бар, іште құрттар бар кеше. Шонды. Сода жойылды. Былай ғой, короче. Сода жойылды. Тыңдасында айтып отыр. Ана ТБО, строй материалдар, олар ішке кіргізіліп, олар шығарылады, олар өздері. Отдельно. Содан кейін ғана шығады. Ол келісім шартқа отырады, содан кейін шығарылып қалған. Строй материалдар. А биоотходтар ана кеше қазғандар, олар қойылды. Оған видеофиксация біз өзіміз жасаған жерлеріміз бар. Сүгірте қасықтарға тереңдер айтып